Тейлор Свифт осы көктемде өзінің 4-ші рет деп аталатын таспасын ұсынбақшы. Бұл туралы әнші өзінің әлемдік онлайн конференция барысында хабарлаған болатын. Тейлор десе жанын беретін жанкерлер аталмыш шараға алыстан арнайы ат артып келген болатын. Қызыл көйлек, қызыл далап, енді қызыл деп аталатын күй табақ. Шамасы әнші қызыл құмарлық ауруына душар болған деп тұжырым жасаушылар қатарында шек жоқ. Бұл таспада менің соңғы 2 жылда өткізілген ақылға қонымсыз, бірақ бақытты қарым-қатынастарым мен сезімдерім баяндалады. Яғни махаббат, күйзеліс, қызғаныш және өзге де. Менің ойымша мұндай сезімдерді бір сөзбен қызуқандылықтың белгісі болып табылатын қызыл деп атаған жөн. Рет китабағына 16 әуен енбек, кейбірі тіпті өзге әншілермен бірге жазған әндер де болуы мүмкін. Айтпақшы, бұл үнтаспаға Эд Ширан көмектескен екен. Бұл мәселені бір жақты еткен әнші қазір өзінің әлемдік гастрольдік сапарына қызу дайындық үстінде. Ол 19 елде жеке кешін өткізуді жоспарлап жүр. Әйткенмен де ол мемлекеттердің атаулары әзірге құпия. Папарацци кең дамыған батыста өнер иелерінің емін еркін демалуы әсте қиын. Десе де пысық жұлдыздар орайлы сәтті құр жібермесі тағы бар. Жуық арада Наоми Кэмпбелл демалыс барысында фотоаппарат объективіне ілігіп үлгерді. Ескертеміз, қазір ол өзінің сүйіктісі Владислав Доронинмен Ибицада демалып жүр. Суда жүзіп жүрген ол өзінің жасанды шашын жоғалтып алып, біраз әбігер болған еді. Әрине, жасанды шаш ол сән. Десе де Наоми секілді мүлдем шашсыз қалып, көпшілікке күлкі болу қаупі де жоқ емес. Басын Владиславқа бұрсақ, ол өзінің сүйіктісін шашсыз болса да шексіз сүйеді екен. Шамасы олар аман болса басым тағы шығар шашым деген ақылға сенсе керекті.